Бүгін жеті баласын 40 мың тенге жәрдемақымен бағып келген жалғыз бастананың көңілі жай тапқандай. Бір ай бұрын оқулықпен мектепке киіп барар киім таппай, тіпті азық түліктен тарыққан балалар жомарт жандардың көмегімен бүгінде мектепке де барды. Тұрмыс жағдайы шамалы түзелді. Рахмет мектепке де барып атыр, айтыр ол мектептегілерді айтыр қолға неғылып бар көмегін жасап атыр. Рахмет мынау қанша продукты неғылып атыр, біразға жететін болды енді. Сот орындаушыларға да рахмет, қанша жақсылық жасап атыр, айтыр мына күйеуімнің ажырасқан нелерін бәрін өздері қолға алатын болды. Өзім де қарап отырған жоқ, мына дастархан тойханасына айтыр жұмысқа кірдім. Көппалалы әйелдің мүшкіл жағдайына бейжай қарай алмаған облыстық жеке сот орындаушылары балаларға киім кешек, отын сулық, қаражат, азық түліктерін көтеріп отбасының жағдайын сұрап келді. Сонымен қатар қайырымды жандар Айнұр Жұманованың жалдамалы пәтерінің 2 жылдық ақысын төлеп берді. Айнұр апай, мынау облыстың жеке сот орындаушыларының басшысы Әбдібай Мадияр Мұхтарұлының атынан, жеке сот орындаушыларының атынан сіздің мынау осындай жағдай екеніңізді көріп, телеарна арқылы осы арнайы өзіміз көмегімізді көрсетейік деп келдік. Құдай қаласа мына балаларыңыз үлкен азаматтық өсе берсін, осылар үмітіңізді ақтай берсін сіздің. Енді алдағы уақытта да шамамызға келгенше көмегімізді аямаймыз ешқашан. Мынау мына жерде сот орындаушыларының арасынан ортасынан жиналған 2 жылдық мынау пәтеріміздің төлем ақысы және одан бөлек тағы да ақшалай қаражат көмегіміз болса, соны қабыл алыңыз. Сондай ақ жеке сот орындаушылары жеті баланы тастап кеткен әкеден алимент өндіріп беруді қолға алған. Өйткені Айнұр Жұманова мемлекеттен берілуі тиіс жәрдемақысын толығымен алып отырса да, шеттей бала шағаны бағу жалғыз басына ауыр екені белгілі. Біз осы Отырар телеарнасының былтыр жылғы көрсетілген бір көрсетілімінде осы Нұрсат Мөлтек ауданындағы апайымыздың жаңағыдай семьялық жағдайы сәл қиын жағдайда болып жатқанын естіп, бүгін енді осы сот орындаушылардың арасынан қаражат жиналды. Енді біз өзіміз пайызға істейміз, ешқандай үкіметтен жалақы алмаймыз. Сол өзіміздің пайыздан тапқан қаражатымыздың шетінен бөліп беріп жатырмыз. Алдағы уақытта бұл кісінің жаңағыдай бұрынғы жұбайынан алимент өндіру мәселесін қолға алайын деп отырмыз өзіміз. Айта өтейік, осыдан бір айдан астам уақыт бұрын жеті баланың анасы Айнұр Жұманованың мүшкіл халін көрсетіп, көпшілікті хабардар еткен болатынбыз. Содан бері қайырымды жандар табылып, көпбалалы анаға қол ұшын созғандардың қатары көп болды. Қазір күйеуі тастап кеткен әйел дәмханада еден жуушы болып уақытша жұмыс істеп жүр. Ал бір жастан асқан ең кіші қызын Нұртас шағын ауданындағы Шымкент премиум балабақшасының басшысы бір жылға тегін орналастырып беруге уәдесін берді. Гүлжан Байназарова, Бауыржан Жүсіпов, Дилшат Адашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.